Қазіргі күрделі геосаяси ахуалда компанияның жұмысын қалай тиімді ұйымдастыру қажет, тәуекелдер мен кедергілерді айналып өтіп, істі толыққанды жалғастыру. Бүгін Елордада корпоративті хатшылардың кезекті форумы өтіп, осы аталған мәселелер талқыланды. Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Бұл бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі мен Астана халықаралық қаржы орталығы екінші жыл қатарынан ұйымдастырып отырған форум. Талқыланатын басты мәселе қазіргі қысылтаяң шақта түрлі тәуекелдер мен кедергілерді еңсеріп, компанияның жұмысын тиімді түрде жалғастыру. Тақырыпты қаузауға 120-дан астам маман жиналды. Шетелдік сарапшылар қатысып, өздерінің пікірлерін білдіреді, оларда қандай жұмыс болып жатқан туралы, яғни тәжірибемен алмасады да, яғни қандай стандарттарға көріп жатыр, қандай нәрселер өздерінде жүргізіп жатқан туралы, бұл тәжірибе алмасу деп айтуға да болады. Форумның басты қатысушылары корпоративтік хатшылар, бұл мамандар директорлар кеңесі мен акционер және де басқарма арасындағы байланысты қамтамасыз етеді. Яғни туындаған түрлі қиындықтарды шешуге атсалысып, компанияның құнын сақтау басты міндеті. Корпоративный секретарь – это глаза, уши, руки совета директоров. Соответственно, совет директоров должен прислушиваться. Корпоративтік хатшы директорлар кеңесінің көзі, құлағы хәм қолы болып есептеледі. Бірақ олар өздігінен қандайда бір шешім қабылдай алмайды. Бірақ директорлар кеңесі міндетті түрде хатшылардың ағыл кеңесіне құлақ асуы тиіс. Соның негізінде тиісті шешім қабылданады. Айта кетейік, корпоративтік хатшылардың форумы дәстүрге айналған. Жыл сайын өтетін алқалы жиында өзекті мәселелер талқыланады. Риат Шони, Ақылбек Есімсейітов, Хабар 24.